Ассаламу алейкум. Саламатсыздар ма? Сарказм деген не? Сарказм негізінде ол баяғыдан бар, бірақ точно қай жылдан шығарылғаны белгісіз. Сарказмның екі түрі бөлінеді. Біреу безобидный, яғни ренжітпейтін безобидный сарказм, екінші ренжитін сарказм. Жалпы сарказм деген не? Сарказм деген прикол ұстау адамға. Яғни бана прикол ұстаудың банағыдай. Адам ренжитін приколдар бар, ренжімейтін приколдар бар. Сарказмда дәл сол. Бірақ сарказм приколдан бір ерекшелігі, яғни стёп дейді орысша. Әзілмен, бірақ әзілдің жаман түрі бар. Мысалы, мен қазір мысалдармен айтам, әрине көбіне. Сондықтан көріңіздер. Мысалы, сабаққа постоянно кешігіп келетін досың бар делік. Оған бүйтіп айтасың. Да, бүгін ерте келіпсің ғой. Че там, тыныш ба? Ты уже был сарказм. Я көрдіңіздер ғой. Постоянно кешігіп келетін адам. Өлең айта алмай, дауыс қарылып отырып, ана өйінші ән айтқысы келеді. Емі, сен дауысың мощный екен шынында. Димаш Құдайбергеновке ұқсайды. Яғни, бұл да бір сарказм. Біліп жүремінге жазыламыз, достар. Лайк басамыз, өтініш. Лайк басаңыздар, мен қуанамын. Сосын жұмыс жасамайсың дұрыс. Уже бастық, мысалы, дұрыс жұмыс жасамайсың, кешігіп келесің постоянно. Анда сұранасың, перекур, анау-мынау бастық айтады саған. Сен что-то не ма, директор, не, отпуск берейін, сен что-то шаршап жүрген сияқтың, кішкене көп жұмыс жасап кеттің да просто. Аяп жүрмей сен, может, шынында отпуск аларсың. Ашай отпускі дейді. Уже сарказммен айтып тұр бастық, что сен жұмыс жасамайсың, сен уже реально. Сарказмды қиын кейде определить ету, яғни бұл сарказм ба, прикол ма, шынында айтып отыр ма. Мен кейде өзім достарыма да сарказммен айтам банағыдай. Шай берем да, шай бергім келмейді уже. Кім не қойды, шай іш болыңдар қойды, деп. Олар да приколмен, жо-жо-жо болған жоқ біз дейді. Обидный сарказмдар бар, я адамдарға сарказм жасағанда кішкене фильтровать ету керек базарды. Мен өзімде көп ренжігішпін, білмеймін не екен. Мысалы, мындай сарказмдар бар, обидный болады, адамдарға действительно ренжіп қалады, сол сарказмды действительно ойланып айту керек. Мысалы, толық адамға сен же-же тамақ, саған көп жеу керек. Ол уже жаман, ол сарказмның тамыры жаман. Значит, сен адамға, толық адамға сен оскорблять етіп отырсың, сен көп жеу керек деп. Яғни сарказмның ренжитін жерлері өте көп. Сарказм түсіну өте қиын дедім ғой. Көбіне TikTok-та, ВКонтакте, YouTube-та да кездеседі сарказмның түрлері, даже білмей қаласың, сарказм екен ғой деп. Мысалы, бір прикол атақты болып кетті TikTok-та. Бір әйел Қазақстан шықаладын, бұл Қазақстан, Қазақстаннан шығарылды деді ғанда, уже сарказмдар ответ видеомен ответке берілді. Да, біз білген жоқпыз. Йо-майо, қалай деп, ана бұл сарказммен ответ болатын. Йо-майо, басым жетпей жүреді осы күннен бастап. Қазақстан шоколады, Қазақстаннан шығарылды ма не? Да, деген сияқты. Сіздер білесіздер, енді сарказм не екен, мен сіздерге мысал ретімен таныстырып отырмын. Оскорбительный сарказмдардың бірі, банағыда бір оқиғасын айтып отырса, айта бер, күшті әңгімені айтасың, да то ұйқым келіп кетті дейсің. Ол уже банағыдай сарказм. Біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз. В общем, сарказм несі көп мысалдарын айта берсек, оның тамыр бар да просто. Жамыр жауып отыр екен, боран дала жамыр жауып. Ауа райы күшті дала, күшті болып тұр деген сияқты. Қойшы дегенде, қара, деген сол сияқты сарказммен. Біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз.